Саймақтың қысы қатал, аязды, ал ағылпағары кейде адам бойынан асып кетеді. Ауа температурасы да минус 40 градустан жоғарыламаса кемімейтін кездері көп. Дегенмен көздің жауын алатын әдемі табиғат, саф ауа жан сергітеді. Дәл осы тамаша көріністі өз көзіңізбен көрудің әсері бөлек. Мен негізінде достарыммен жыл сайын өстіп, қыс мезгілінде осындай тау шаңғы орталықтарында өстіп демалған жақсы көрем негізінде. Бұнда, мысалы, келемдеушілерге канатная дорога, бұнда прокат қалам десе, сноубордтар, шаңғылар, барлық жағдайлар жасалған. Өзіміздің Шығыс Қазақстанда таулар көп, құдайға шүкір. Қарда жетерлік, сондықтан осылай возможность пайдаланып, то есть қыста активный отдықпен өстіп демалған дұрыс деп санайып. Мұнда тек демалып қана қоймай, пантымен емде орталықтарына келуге болады. Елімізде 23 марал шаруашылығы болса, оның 95% Шығыс Қазақстанға тиесілі. Өңірге тек қала тұрғындары ғана емес, басқа да өңірлерден келушілер көп. Мүйіздерді осылай кесеміз де, арғайсын. Бір адамға 100 граммнан бөлінеді. Сол кезде дәрмендерде шығуға ыңғайлы. Егер де сіз ойлаңыз, мысалы, егер де дәрмендер шығуы өте қиын ғой, мұнан ішінде. А біз мұны осылай кескеннен кейін дәрмендер шығады. Тем более, бұл көбінесе мынаны полностью қайнатып жүреді. Қайнатқан кезде дәрмендердің бәрі өліп қалады. Ал егер де мұнан шығарып, аса полностью ашып, қайнатпай, жай ғана 70-80 градуста жылы күйінде адамды ораған кезде дәрмендер төгілсе ғана адам денесіне сіңеді. Демалыс орталығына шет елдерден де қонақтар жиі келеді екен. Мысалы, дәл қазіргі уақытта мұнда Германия, Белоруссия, Турциядан келген туристер бар. Біздің келгенімізге бір апта болды. Жол ұзақ екен, бірақ бұл жақтың таза ауасын жұтып, табиғатын көріп шаршағанымызды ұмытып кеткен дейміз. Белоруссияда мұндай демалыс орындары тапшы. Бірнеше елде болсам да, дәл сіздердікіндей тауларды еш жерден көрмеппін. Біз бұл аймақ туралы әлеуметтік желілерден білдік. Сапарымыз сәтті болды десем артық айтпаспын.